20 жыл күйеуім жұмыс жасатқызбай дүниеден өткеннен кейін амал жоқ пилинг істеп жүрмін баняда деп маған консультацияма бір әйел жазылды. 20 жыл үйде отырдым, дипломның бәрі күйіп кетті. Бірақ қазір адамдардың алдында унижация етіп пилинг істеп жатырмын дейді. Бірақ мен қазір бүкіл пилинг істейтін адамдардың бәріне сөз тигізіп бір нәрсе жасатқым келіп тұрған жоқ. Жай ғана сабақ болсыншы деп, сіздерге сабақ болсыншы деп бөліскім келіп отыр. Қандай адамды, мысалы, ол әйел мұғалім едім дейді. Мұғалім болып, жас кезімде армандап, мен мұғалім боламын деп жұмысқа кіргім келіп тұрғанда, күйеуім жоқ, мен сені өзім асыраймын, сен балаларға қарап отырсаң болды деп мені тоқтатып, қазір уже дипломым жарамайды жұмысқа кіруге дейді. Күйеуі ерте дүниеден өтіп кеткен. Бұл өмірде қанша жыл адам өмір сүретін бір Алла ғана біледі. Қазір сіз әйеліңіз жұмыс жасағыңыз келсе, оны тоқтатып, жоқ сен үйтпе деп дамымай қойсаңыз, Алла біледі кейін не болатынын. Сол себепті жақсысын айта, жаманын тіркеп қой дейді. Әйеліңіз дамуына ешқашан қарсы болмаңыз.